Грек жаңғағы қазан айында пісіп жетіле бастайды. Мамандар айтуынша, жаңғақ дәнінің құрамында 55-77% май, 18-25% белок, 5-6% көмірсутегі бар. Одан бөлек 1200-1500 микрограмм С витамині болады. Жаңғақ ми қызметін күшейтетін қасиетке ие. Күнде таңертең аш қарынға 1-2 дана жаңғақ жеп жүрген адам алғыр зейінді болады. Грек жаңғағы көп жылдық жемісті өсімдік. Оның тамыры, дәні, қабығы, жапырағы көптеген ауруға ем. Кешью үнді және Азия тағамдар рецептісінде жиі кездеседі. Олардың бірінші және екінші ас, жеңіл тамақ, тұздық және түрлі тәттілер әзірлеуде қолданады. Кешью жаңғағы иммунитетті күшейтіп, жүрек қызметін жақсартады. Күнделікті 10 жаңғақ жесеңіз, ағзаңыз темірдің тәуліктік мөлшерімен теңеседі. Пайдаланар алдында жаңғақты жуып, кептіріп, қуырып алған жөн. Жаңғақтардың құрамында толық дерлік витаминдер бар. Олар С, Д, Е, Р, К, В дәрумендері. Жаңғақ ас қорыту және тыныс алу жолдарының ауруларын, қаназдық, сары ауру, жүкті әйелдерде болатын токсикозды емдеуге көмектеседі. Және де бал қосылған жаңғақты күнделікті тұтынсаңыз, сіз шаршау мен жаман көңіл күйден құтыласыз. Дәрігерлер жүрегі ауыратын адамдарға аптасына 60 грамм бадам жаңғағын жеуге кеңес береді. Бадамның құрамында фосфор, калий және темір бар. Жаңғақтың құрамындағы микро және макро элементтер бар. Ол әсіресе балалар мен қарт адамдар үшін өте пайдалы. Жаңғақтың ұнтақталған дәнін балмен теңдей мөлшерде араластырып, күніне 3-4 рет 25-30 граммнан жеп жүрсе, балалардың иммунитеті көтеріледі. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария жазыңыздар. Сау болыңыздар.